Еліміздің білім беру саласын өркендету мақсатында ашылған бұл білім беру орталығы өз жұмысын 2016 жылы бастаған. Қазіргі таңда орталықтың Нұр-Сұлтан, Шымкент, Ақтау, Алматы, Ақтөбе қалаларында бөлімшелері бар. Бүгінде республикалық қазбілім орталығы тек қосымша білім берумен ғана емес, білім мен тәрбие үдерісінің барлық бағыттары бойынша жұмыстар атқарып келеді. Орталықта 100-ге жуық ұстаздар мен әдіскерлер жұмыс жасайды. Жалпы онлайн білім беру қазіргі уақытта біздің орталығымыздың бір жаңа бөлімшесі болып қалды. Қазіргі таңда бүкіл Қазақстандағы оқушыларды онлайн біліммен қамтамасыз етіп отырмыз. Және онлайн білімді біз YouTube арнасында бір ай бойы күнде кешкі сағат 8-ден 9-ға дейін аралықта тегін балаларға білім беріп жатырмыз. Яғни отбасылық жағдайы төмен балалар болсын, центрға барып оқи алмайтын балалар бар, немесе ауылдық жерлерде ондай дайындайтын орталықтар жоқ. Сол себептен біз сондай бастаманы қолға алып отырмыз. Алдағы уақытта бір жылдай солай тегін оқытамыз деген ниетіміз бар. Бұл орталықта ұбт-ға дайындалған түлектердің 94% мемлекеттік грант иегерлері атанады. Білім берудегі ерекшелігі оқушы қаншама жыл аралығында мектепте алатын білімін бұл орталыққа келіп 8-9 айдың көлемінде толық игере алады. Сол қарқынмен оқушы наурыз айына дейін тест тапсыруға дайын болады. Қазбілім орталығына келгелі бері баланың білімге деген құштарлық одан сайын артып, жалпы мектеп қабырғасында бағындырамаған кейбір пәндерді, кейбір бағдарламаларды осы жерде жіті түсініп, жалпы өздігінен ары қарай зерттеу жұмыстарына деген құлшынысы өте артып жатыр. Жалпы мектептегі білім үлгерімінде одан сайын жалпы үздік оқушы енді, бірақ дегенмен де жетістіктері күннен күнге сағаттап көрініп жатыр деп айтуға болады. Орталықтың білім берудегі басты ұстанымы сапалы білімді қолжетімді ету. Жүйелі бағдарламамен үздік нәтижеге қазбілім орталығында жете аласыз. Мұратқызы Сая, арнайы сабақ үшін.